Отырсың, отыра берсін. Анасын да алып келді. О, Инжила, ютубқа шығасың, Инжу. Мамам қарақұм жеймін дейді. Мынандай попробовать етуіңіз керек еді. Ас коктейль банановый. Мен түсінбедім. А, сен? Банан ше? Банановый да? Сары. Дәмді. Айта алмаймын. Қалада жоқ онда коктейль. Розанікі сияқты. Банановый деймін. Жетісайский каракумның дәмі қандай екен, Гүлия ханым? Нормально ма? Шұқасыңда жетпей ме екен? А баяғыда көшеде мороженое сататын еді ғой. 25 теңге бер деп түсте аңдып отырушы едік қой сіздер деймін да. Бір мороженое жемейтінсіз. Мама, айтыңызшы, мына сенбейді айтсам. Иә. Сендер Анда мамалар санда бір жейтінбіз. Мороженое жеп өскен емес. Мороженое анда санда біреу жейтін. Праздник. Басқа уақытта мороженое жоқ. Сендер қазір бейпіл қалағандарың жейсіңдер. Барға да жоққа да қарамайсың. Айтыңызшы, май, чеснок жеп өскенбіз. Иә. Сары Ши май. жемегенбіз. Тотыра жеп үйренген. Мамалар. Өскен. Май еще әкеліп бер деп айтпайтын едік, иә? Иә. Шарт сұрамайтынбыз. Сөзім. Кейін де сұрамайды, мектепке кетіп бара жатсаңыз. Үндемей кетеді. Тауықтың аяғы құрысын болатын ол тәтті ғой. Тауықтың аяғы? Тауық Тауық жоқ болса қатын. Сол мамаң мен папаң тапқан еңбегін бағалай біліңдер. Естідің бе, Рахым? Ана жемей өскен мама. Бағалаңдар дейді, апа айтады. Иә. Қой, қой, мұздай болды, ей. Ой, жөтеліп жүр ғой, қой. Ой, Тағы мороженое нетенім? Бабақ, бахон. Мамайды жөтелі бар өзінің. М-м-м. Самообслуживание ма? Жетпей қалды ма? Мама, Роза қыздың не дейді? Коктейлевый бананын. Попробуйте. Мама. Міне, дәмін айтасыз сосын. Угощайтесь. Мгм. Угощайте, мадам деп қойсын. Ал, қара. Мамам деловая, не көріп жатсыз? А, жіберіп жатсыз ба? Біз видеоға түсіп. Қосаңызшы. Жеп алған ба өзі? Мен мамам жеп аламыз. Ох, болады. Негізі мен банан жақсы көремін. Ағау. Ағау. У, міне, мохито. Папамызға. Ой, маси беріп қойды. Ничего себе. Кім кеді мохито? Аслан. Кто еще будет? Ма, попробуйте мохито. А? Қайсысын ішіп көресіз? Онда коктейлі банановый ішіп көріңіз, сосын мохито ішесіз бе? Мохито, мохито спрайттың. Сол спрайттың сіздің Көре бар қызы спрайт әкелсең, істеген. Сарыағаш әкелген, спрайт әкелген. Айымкі ма? Ма, айым. Айым. Әкел, вай. Біреу маған. Тағы әкеледі, тағы әкеледі. Інжу ма? Інжулай қонақ Інжукайға. Аха. Не? Маған. Корзинка закусить можно. Я потом. С собой. Где можно закусить и после закусить? Жылы ма екен? Бала шағам мен қызым мен ашып. Жаңа үйреніп қалған ғой біздің бала шаға. Қарап қарап қой. Қайсысына бердім, қайсысына бермедім, қалып тұр ғой. Ау, Бар алып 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 жеп жатыр да, кейін оны есептей алмай қалса не болады? Айтамыз ғой. Айтамыз ғой. Ойбай, құрбым құрбым күн жеп қойды дейсің ба? Айтамын ғой. Қалай екен, мама, дәмі? Мұздай болып отыр ма сізге? Жоқ, мұздай емес, әдемі. Нежный, әдемі, мягкий бір. Несі көп андай. Құр сылдыр су емес та, маңыздылығы өте жақсы. Саған болады қайта. Қане, екеуін. Ох ты. Ух ты. Ал. А, сен түсірейін ба? Ойбай, түрінен. Бәрі мороженое бітіп қойған. Мен ғана отырмын. Мынағы. Түркбастың қыздары жай жей ма деймін. Ай, бермесін жеп жатырмын. Иә, айым. Жан. Жа, шашын жуып едік, резина ала алдық па, алмадық па? Шашын буып берейін. Айымка, шашын буайық. Рахым, кесе. А, Рахымға жоқ па әлі?